Әлемнің жарығы ана. Түркістанда халықаралық әйелдер күніне орай осындай мерекелік шара өтті. Салтанатты жиында аймақтың түкпір-түкпірінде ел игілігіне талмай еңбек етіп жүрген қыз-келіншектер, іскер әйелдер мен ақ жаулықты әжелер қауымына сый құрмет көрсетіліп, алтын құрсақтан аларға алтын алқа табыс етілді. Түркістан музыкалық драма театрында өткен мерекелік шара мағыналы әрі мазмұнды шабыт пен сезімге толы концертпен өрнектелді. Көгілдір көктеммен бірге жететін аналар мерекесіне Конгресс-холл көпсалалы кешені ерекше тарту жасады. Жанәлі Божымы көктем әні музыкалық-поэтикалық қойылымын сахналап, ананы құрметтеп, махаббатты аялай білуге шақырды. Жас өнерпаздар көктемді, ананы, аруларды ән мен жырға қосып, нәзік жандыларға ерекше сезім сыйлады. Ылғи да баламның деніне саулық тілеймін. Сол ғана ма? Ол бірінші кезекте. Ал сосын одан саған даналық беруін сұраймын. Себебі адам дана болса, ол көп нәрсеге ие. Содан кейін саған мықты сенім беруін сұраймын. Салтанатты жиында облыс әкімі Дархан Сатыбалды ардақты аналар мен қыз-келіншектерді көктем мерекесімен құттықтап, ізгі тілегін жеткізді. Ардақты аналар мен арулар, құрметті ханымдар, сіздерді көктем ен аялы әрі шуақты мерекесі 8 наурыз халықаралық әйелдер күнімен шын жүректен құттықтаймын. Ардақты аналарымыз тек отбасын ұйытқысы ғана болып қоймай, қоғам барлық саласында жұмысты еңбек етіп келеді. Әсіресе кәсіпкерлік бизнес салаларындағы ханымдардың үлесі жыл санап артуда. Түркістан облысында әйелдер қауымы барлық салада белсенділік танытуда. Облыс көлемінде шамамен 213 мыңнан астам кәсіпкеріміз бар, оның 68 мыңға жуығы қыз-келіншектер. Түркістан алтын құрсақты аналардың мекені. Өткен жылдың өзінде өңірде 54 мыңнан астам сәби дүние есігін ашты. Аймақта 2500 батыр ана, 17 мыңға жуық алтын алқа, 4 мың ана даңқы ордендерінің иегері бар. Салтанатты жиында алтын алқа иегерлерінің қатары толығып, әр салада жемісті еңбек етіп келе жатқан нәзік жандылар құрмет қошеметке бөленді. Түркістан қаласы нөмір 17-ші Ататүрік атындағы мектеп гимназиясында ұлағатты ұстаз Арман Қанат қайырымды қорының төрайымы. Көктемнің алғашқы мерекесінде алтын алқа иеленгендердің бірі Марина Есенова. 39 жастағы келіншек 7 баланы дүниеге әкелген артақты ана, аяулы жар, үлгілі келін. Сонымен қатар өскелен ұрпаққа тәлім тәрбие беріп, білім нәрімен сусындатқан ұлағатты ұстаз. Мен өзім 7 баланың анасымын. 5 ұлым бар, 2 қызым бар. Өзім Сарағаш ауданы нөмір 60-шы жалпы білім беретін мектебінің қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімімін. Өзім жанымның сүйіп, болашақ елдің азаматтары мен азаматшаларын тәрбиелеп жатырмын. Бүгінгі мына ұйымдастырылып жатқан іс-шараға өте алғысым айтамын облыс әкімшілігіне. Жалпы бүкіл қауымда, аналар қауымын, қыздарды, аруларды, мына көктемнің алғашқы мерекесі 8 наурыз халықаралық әйелдер күнімен құттықтаймын. Аналарға тек қана табыс тілеймін, денсаулық тілеймін, отбасының амандығын, елдің амандығын тілеймін. Мереке құтты болсын. Қазақтың қайсар қыздары отбасын айрандай ұйытып, кез келген кәсіпті ұршықша иіріп, білім беру, медицина және өзге де салаларда жемісті еңбек етіп келеді. Бір қолмен бесікті, екінші қолмен әлемді тербеткен аналар кез келген құрметке лайық. Назым Қайратқызы, Дархан Балғынбек, Нұрсұлтан Ескендір, Түркістан 24.